Hello, in this video we're gonna learn about present simple in positive and negative sentences. Осы шақ болымды және болымсыз сөйлемдерде. For vocabulary we're gonna learn some verb phrases, етістікті фразалар, and for pronunciation we're gonna learn how to pronounce the final s in third person. Етістіктердің үшінші жақта s жалғанады етістіктерге, соның қалай дыбысталуын үйренеміз. The topic is things I love about Britain. Things заттар мен жақсы көретін жөнінде Британия жөнінде жақсы көретін заттар. They live in a flat. Олар тұрады пәтерде. He doesn't smoke. Ол темекі шекпейді. Vocabulary, verb phrases. Complete the phrases with a verb from the list. Okay, let's do it. Complete толықты фразаларды етістікпен бірге тізімнен. Okay, a newspaper. Газет. Біз газетті оқимыз. Оқу read. Read a newspaper. To the radio. Радио тыңдаймыз. Listen. Listen to the radio. Радио, кстати, всегда артикль зімен жүреді. Children. Балалар. Балалары болу. Have children. To the cinema. Кинотеатрға барамыз. Go to the cinema. In an office. Офисте біз жұмыс жасаймыз. Work in an office. Now let's go to page 153 to learn more verb phrases. Alright, here we go again. Okay, so we have match the verbs and pictures. The first is done. Live, true, өмір сүру. In a flat. Flat бізде пәтер, квартира. Квартирада тұру. In an office. Офисте жұмыс жасау. Жұмыс жасау бізде work. Work in an office. Children, балалар, балалар болу. Have children. Economics. Экономика. Экономиканы оқу. Study. Study economics. German. Guten Tag. Добрый день. Қайырлы күн. Немісше сөйлеу. Speak German. A new car. Want. Қалау. Жаңа машина қалау. A newspaper. Газет. Оқу. Read a newspaper. Animals. Жануарлар. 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 Мүмкін жануарлар болу. Немесе. Қазірше қалдырып кете тұрайық. Кейін қайтып келеміз. To the cinema. Кинотеатрға бару. Go to the cinema. TV. Теледидар қарау. Watch TV. To music. Музыка тыңдау. Listen to music. Tennis. Play. Ойнау. Play tennis. An umbrella. Зонтик. Қолшатыр алу. Take an umbrella. Homework or housework. Homework үй тапсырмасы. A housework үй шаруасы. That's 14. Do. Жасау. Үй жұмысын жасау, үй шаруасын жасау. Do homework, do housework. The guitar. Астынан сөз қойған, ол ударение екпін соған түседі деген сөз. Guitar деп оқимыз. Гитара да ойнау. Play guitar. Play the guitar. Sorry. Кешір. Say sorry. Яғни кешір деп айту. 16. Mineral water. Минералды су. Ішу. Drink mineral water. That's number 17. Fast food. Fast food жеу. Eat fast food.
Dinner, кешкі ас, дайындау. Тамақ пісіру. Бізде cook. Then it's number 19. Cook dinner. Exercise, жаттығу. Жаттығу жасау. Do exercise. And glasses. Көзілдірік. Көзілдірік киеміз. Wear. Wear glasses. Like қалып қалады екен. Like жақсы көру. Жануарларды жақсы көру. Like animals. Number 8. Okay. Now you can listen and check by playing 2.2. Now let's talk about the word work. Жұмыс сөзі туралы. Оқиық. Work has two meanings. Work сөзінің екі мағынасы бар. She works in a museum. It's her job. Ол мұражайда жұмыс жасайды. Ол оның жұмысы. The phone doesn't work. It's broken. Телефон жұмыс жасамайды. Ол сынған. Яғни, біздегідей бірінші кәдімгі жұмыс жасайды бір жерде, екіншісі ол қызмет атқармайды, иә, сол мағынадағы сөз. Have or eat. Have немесе eat. Have can be used with both food and drink and is common with meals. For example, have a sandwich, have a coffee, have lunch. Eat can only be used with food. For example, eat fast food. Have деген сөз өте универсалды сөз ағылшын тілінде. Ол кез келген зат есімнің алдына келіп, адамда сол нәрсенің болған, яғни ол зат есімді іс-әрекетке айналдырып жібереді. Мысалға, breakfast деген бар, таңғы ас. Ал оның алдына have-ті қойсаңыз, таңғы ас ішу болып кетеді. Have breakfast. Немесе shower, душ. Have a shower, душ қабылдау. Дәл солай біз бұл have сөзін қолдана береміз. Can be used, қолданыла береді. Бірге, екеуімен де, тамақпен де және сусынмен де. Мысалы, ол өте common, көп қолданылады бірге meals, тағамдармен. Мысалы, have a sandwich, sandwich жеу, have a coffee, кофе ішу, have lunch, түскі ас ішу. Ал eat, жеу, can only be used, тек қана қолданыла алады бірге тамақпен. Мысалы, eat fast food, fast food жеу. Cover the verbs and look at the pictures. Test yourself or a partner. You can do it. Now let's go back to the main page for us and continue. Grammar. Present simple plus and negative. Look at 4 things people say about Britain and the British. Do you think they are true or not true? Then read the text and check your answers. Қара 4 затқа дейді адамдар айтатын жөнінде Британия және British, британдық адамдар жөнінде. Сен ойлайсың ба, олар шын немесе шын емес деп, одан кейін оқы, тексті және тексер өзінің жауаптарында. Okay, the British, is it true? The British, британдықтар, is it true? Ол рас па? British people drink tea at 5. Британдық адамдар ішеді шайды сағат 5-те. It rains a lot. Көп жаңбыр жауады. British people like animals. Британдықтар, яғни британдық адамдар немесе британдықтар жақсы көреді жануарларды. The food in Britain isn't very good. Тағам Британияда өте жақсы емес. Окей. Если сіз өзіңіз дұрыс емес деп, шын емес деп айтсаңыз, ойша қазір тексерейік. 4 foreigners who live in Britain talk about the things people say about the British. 4 шетелдіктер, шетелдік азаматтар, которые живут, тұратын Британияда, talk about айтады жөнінде, заттар, адамдар айтатын жөнінде Британия. British. Британдықтар, иә? Біріншісі, British people drink tea at 5. Katie from Hungary. Katie Венгриядан. It's true that British people drink a lot of tea and coffee, but they don't drink tea at a special time. I work for a British company here, and my boss drinks tea all the time. Ол шын, ол рас, что британдық адамдар ішеді көп шай және кофе, бірақ олар ішпейді шайды at a special, арнайы уақытта.
Мен жұмыс жасаймын британдық компанияға, мұнда және менің бастығым ішеді шайды барлық уақытта. It rains a lot. Nikolai from Russia. Ресейден, It rains a lot, but it doesn't rain every day. Be careful, because the weather changes quickly. I always take an umbrella when I go out. A lot, көп, жаңбыр жауады, бірақ every day, әрбір күні жаңбыр жаумайды. Be careful, сақ бол, абай бол, себебі ауа райы өзгереді тез. Мен әрқашан аламын қолшатыр, когда мен сыртқа шыққан кезде. British people like animals. Norma from Mexico. Norma, Мексикадан. I have a lot of friends here, and they all have a dog or a cat. One family that I know has 2 dogs and 5 cats. British people love animals. Менің көптеген достарым мұнда және бар, have. Және олардың барлығында бар ит немесе мысық. Бір отбасы мен білетін бар, 2 иті және 5 мысығы. Британдық адамдар жақсы көреді жануарларды. The food in Britain isn't very good. Hassan from Turkey. Түркиядан Hasan. The restaurants are quite expensive, but they are great, and the food is good in a lot of pubs too. I share a flat with a Scottish boy, and he cooks every night. He watches all the cooking programs on TV, and he makes great curries. The restaurants are quite expensive. Ресторандар айтарлықтай қымбат, бірақ көп. They are great. Олар керемет. And the food is good. Және тамақ жақсы. In a lot of pubs too. Көптеген барларда тоже. I share a flat. Мен бөлісемін пәтерді бірге шотландық баламен. Және ол тамақ жасайды әрбір кеште. Ол қарайды барлық тамақ пісіру программаларын, cooking, яғни кулинария программаларын on TV, теледидардан, және ол жасайды керемет curries. Curry деген тамақ сондай түрі. And we have B. Answer the questions with a partner. Сұрақтарға жауап бер партнермен. Look at the highlighted verbs. Why do some verbs end in S? Енді қарайық белгіленген етістіктерге. Drink мұнда бар. Don't drink. Бірақ мұнда drinks. Кейбір етістіктер S-пен аяқталады. Және солар неліктен ол S-ке аяқталады деп тұр. Олай болса, онда біз оның subject-не қараймыз. My boss. Менің бастығым. It rains. It деген ол жаңбыр жауады. Жаңбыр жауады дегенді біз солай етістікпен бастауышпен айтуымыз керек. Бастауыш жоқ кезде itті қолдана аламыз. 3-ші жақта. Және де it doesn't rain деп тұр мұнда. Бірақ енді қараңыз, it rains деп мұнда s-ті қолданып тұр, мұнда it doesn't rain дегенде s қолданылмай тұр. Неліктен? Себебі оның болымсыз етістікте don't қолданылған мұнда. Мысалға, people drink, адамдар ішеді, they don't drink, олар ішпейді, иә. Болымсызда, демек, олар don't-ты қолданады етістіктің алдына. Бірақ it кезінде don't doesn't болып кетеді. Дәл мұнда мысалы my boss drinks деп 3-ші жақта жекеше түрдегі етістікке s жалғандықтан it rains мысалға көмекші етістігі don't-қа да негативке алмастыратын s жалғаны бұл doesn't қайнап кетеді. Сол кезде етістіктің өзі s-ті алмайды өзіне. Changes, the weather changes. Мұнда да s тұр, себебі the weather, wall деп жекеше түрдегі wall деген 3-ші жақтағы нәрсе болғандықтан етістікке s жалғанады. I always take. Мен, ол 1-ші жақ. Сондықтан ол жерге s жалғамаймыз. I go out. All have. Олар 3-ші жақ тоже, бірақ көпше түрде. Сондықтан оларға s жалғанбайды. I know has. Мұнда неліктен has? Себебі біз one family туралы айтып тұрмыз. Бір отбасы. Мен білетін деп тұр. That I know. Бұл that I know деген біздегі орыс тіліндегі который деп айтылатын сөз. Ал has деген етістік осы family-ге қатысты айтылып тұр. Мына that I know деген ол сипаттап тұр оны. Қатысы жоқ етістікке, яғни. British people love animals. He cooks. Мінекей, ол 3-ші жақта
жекеше түрде he watches, тағы да үшінші жақ жекеше түр he makes s-пен жасалынып тұр. Write the he, she, it form of these verbs. Мына жаз he, she, it формасын мына етістіктердің. He, she, it деген ол үшінші жақ, жекеше түр. Сондықтан оларға s жалғанады. Change өзгеру, changes өзгереді. Cook тамақ жасау, cooks тамақ жасайды. Make жасау, makes жасайды. Have бар болу, has бар ода. Go бару, goes барады. Watch қарау, watches қарайды. Find two negative verbs. How are they different from positive verbs? A. For he, she, it. B. For all other persons. Мұнда негатив сөйлемдер тап деп тұр. Олар бізде don't drink, doesn't rain. Екеуі. Олар қалай басқаша деп сұрап тұр. Басқашасы сол, олардың алдында don't бар. Яғни do бар. Және doға not қосылып тұр. Not деген емес деген сөз. Сөйлемді болмыстық айналдыру үшін бізге not деген сөзді қосу керек. Бірақ ол етістікке тікелей жалғай алмаймыз. Сол себептен бізге көмекші do етістігі келеді. Present simple'да. Осы шақта. Сондықтан ол қысқарған кезде don't болады. Ал doға s-ті жалғаған кезде does, оған not'ты қосамыз. Қысқарған кезде олар doesn't болып жазылады, оқылады. Окей. Let's go to page 128 to learn more about present simple, positive and negative, and practice them. Okay, that's page 128, 29 for us. So, мұнда жазылған барлық жаңағы мысалдар, ережелерін оқиық. We use the present simple for things that are generally true or that habitually happen. Біз қолданамыз осы шақ, қарапайым осы шақты заттар үшін, которые generally жалпы алғанда true, рас, немесе habitually дағдылы түрде happen, орын алатын жағдайларға қолданамыз. Яғни бізде рас нәрселер, мысалға Алматы Қазақстанның оңтүстігінде, немесе Астана Қазақстанның астанасы. Осындай, немесе мұғалімдер таңертеңнен кешке дейін жұмыс жасайды. Осындай негізінде рас нәрселерді біз present simple мен айтамыз. Және habitually happen дағдылы түрде болып тұрады. Мысалы, мен мектепке барамын әрбір күні сағат 7-де. Осыны present simple мен айтамыз. Немесе мен жылына 2 рет шетелге шығамын. Бұны да біз present simple мен айтамыз. Ол қалыпты түрде қайталанып тұратын іс-әрекет. Contractions бізде қысқартылған формалар. Олар бізде don't, do not-кі, doesn't, does not-кі. Олай болса, to make negatives жасау үшін негативті болымсыздарды қолдан don't немесе doesn't-ті plus verb infinitive. He doesn't work, not he doesn't works. Яғни біз doesn't-ті қолданғаннан кейін етістікке he, she, it-те s жалғамаймыз, соны көрсетіп тұр. Мысалдарды оқи кетейік. British people like animals. Британдық адамдар жақсы көреді жануарларды. They live in houses with gardens. Олар тұрады үйлерде, бақшалар бар. My husband works from 9 to 5. Менің күйеуім жұмыс жасайды 9-дан 5-ке дейін. Anne has 3 children. Аннаның 3 балалары бар. Окей. Spelling rules. Дұрыс жазу ережелері he, she, it-ке. I work, play, live. Дәл сол етістіктерге s жалғаймыз. Works, plays, lives. Негізінде жалпы етістіктерге s жалғаймыз. Бірақ етістіктер бізде ch, sh, немесе дауысты o-ға бітетін болса, онда оларға es жалғаймыз. Watches, finishes, goes, does, I study. Егерде y дауысты болып бітсе, яғни оның алдындағы әріп дауыссыз, онда ол I-ға айналып кетеді де es жалғанады. The spelling rules for the he, she, it forms are the same as for the plurals. Не байқатыңыздар, осы he, she, it формаларына жалғанған s бірдей көпше түрдегі зат есімдердің ережелерімен. Мұнда қарап көрейік. To a-де біз өткенбіз.
қай кезде s, қай кезде es, қай кезде y I-ға айналады. Дәл осындай ереже етістіктің үшінші жақ формасына да present simple кезінде бірдей қолданылады. Be careful with some he, she, it forms. Сақ бол, абай бол, біраз some he, she, it формаларымен. Мысалы, I have, ол жерде have-ке еш жағылмаймыз, ол he has болып өзгереді. Go, goes. Do, does болып оқылады. Say, says болып оқылады. Еш жағылғанмен де соны көрсетіп тұр. Okay, that's it. And you can do these exercises to practice your knowledge. And we're gonna go back to the main page. Pronunciation. Енді қалай дыбыстаймыз оларды? Books, keys, watches. Үшеуі үш түрлі дыбысталды. Мұнда s естілсе, мұнда z, мұнда is. Барлығы өзінің алдында келген дыбысқа байланысты өзгеріп тұр. S ол естіледі, егер қатаң дауыстымен бітсе, дыбыспен. She speaks Spanish. He drinks coffee. She cooks every day. Ал z бізде егер қатаң емес, ұяң, сондай жіңішкірек дауыссыздармен бітсе, немесе дауыстылармен бітсе z. It rains a lot. He has a cat. She does exercise. He goes to the cinema on Friday night. Ал is, егер де алтын дыбыс ш деп шығатын, с, ч деп шипящие звуки деп айтады, солармен бітсе, онда is болып дыбысталады. He watches TV. The film finishes in a minute. The weather changes a lot. So you can also listen to them by playing 2.6. And I'm sorry, it's a task where you have to change the sentence. Сөйлемді өзгерту керек. I live in a flat деп естісеңіз, сіз оны she деп айтады. Аудиода сіз оны she мен жасайсыз. She lives in a flat. Яғни етістігіңізді өзгертесіз осылай. Okay. Now tell your partner 6 true things about you. 6 шын нәрсе өзің жөнінде айт дейді. 3 positive and 3 negative. 3 болымды және 3 болымсыз. Choose verb phrases from page 153. Біз 153 беттен өткен етістікті фразаларды қолдан дейді. I play the guitar. Мен гитарада ойнаймын. I don't wear glasses. Мен көзілдері кимеймін. Change partners. Tell your new partner the 6 things about your old partner. Яғни кейін келесі адаммен жұп болып, жаңа партнеріңізға ескі партнеріңіздің жөнінде 6 нәрсені айтып бересіз. Яғни Eva plays the guitar, ол гитарада ойнайды, she doesn't wear glasses деп. Осындай тапсырма. Келесі бізде Starbucks, summer and other things I love about Britain. Starbucks, бәріміз білеміз, summer жаз, and other things және басқа заттар мен жақсы көретін жөнінде Британия. Mark Van Hoonaker, an American journalist who lives in London, says the UK is not just okay, it's paradise. These are some of his reasons. Mark Van Hoonaker, американдық журналист, который живет, яғни in London, Лондонда тұратын, says, айтады, the UK is not just okay. The UK дегеніміз United Kingdom, біріккен патшалықтар, немесе Ұлыбритания, тек қана окей емес, жақсы емес. It's paradise. Ол paradise деген бізде рай, жұмақ. These are some of his reasons. Мыналар кейбір оның себептері. Walking, жаяу жүру. Britain isn't a good place for cyclists, but for pedestrians it is wonderful. When you walk on a zebra crossing, all the drivers stop. Британия жақсы жер cyclist, велосипедшілерге емес. Яғни велосипед айдайтындарға жақсы жер емес. Бірақ for pedestrians, жаяу жүргіншілерге, it's wonderful, ол керемет. When you walk on a zebra crossing, сен жүрген кезде, zebra crossing деген пешеход. All the drivers stop, барлық жүргізушілер тоқтайды. Banks, банктер.
British banks are great. You do everything online and you don't pay when you take money out of an ATM. And if you want to change banks, the banks do all the work, not you. Британдық банктер керемет. Сен барлығын онлайн жасайсың және сен төлемейсің. Ақша шығарып алғанда take out деген ATM автоматты машинадан шығарып алған кезде банкоматтан ақша шығарғанда сен төлемейсің. Егер сен қаласаң өзгертуді банктер жасайды, барлық жұмысты сен емес. Drivers, жүргізушілер. The British are very polite when they drive. They don't hoot and they are patient with other drivers. They always say thank you and you let them pass. Британдықтар өте сыпайы, олар машина айдағанда. Олар hoot сигнал бермейді және олар сабырлы басқа жүргізушілермен. Олар әрқашан айтады рахмет, когда сен оларды өткізесің. Let them pass. Когда ты им позволишь pass, өтуді. Okay, next, Boots the chemist. Бұл Boots the chemist деген мұнда аты тұр. Chemist деген аптека. Chemists in the UK are wonderful, friendly shops and completely different from US pharmacies. Boots sells everything you want, not just medicine, and the shop assistants give you good advice. Аптекалар, яғни дәріханалар in the UK, Ұлыбританияда керемет. Дружелюбный shops, яғни дружелюбный, шынайы, досшыл дегендер және толықтай басқаша американдық фармацевтика аптекалардан басқаша. Boots деп мына жерде айтып тұр, сатады барлығын, сен қалаған нәрсенің барлығын сатады, тек қана not just, тек қана medicine дәрі емес, және дүкен көмекшілері береді саған жақсы кеңес. No ID cards. Ешқандай ID карталар емес. Britain is one of the only places in the world where people don't have ID cards. In the US, you need ID when you buy a drink, go to a club, use a credit card, or take an intercity train. Ешқандай ID карточкалар емес. Британия one of the only places, жалғыз жерлердің бірі in the world, әлемдегі, где люди don't have ID cards. Адамдарда ID карточкалары жоқ. Яғни удостоверение личности. In the US, Америкада, you need ID when you buy a drink. Саған керек ID. Сен drink, ішімдік сатып алатын кезде, go to a club, клубқа баратын кезде, кредит карточка қолданатын кезде, немесе межгородный поезд, яғни қалааралық пойызға мінген кезде керек дейді. Summers, жаздар. I love British summers. A good summer day in Britain is dry and warm, but not very hot. Мен жақсы көремін британдық жазды. Өте good, жақсы жаздық күн Британияда құрғақ және warm, жылы, бірақ өте ыстық емес. Starbucks isn't British, of course, but I prefer the Starbucks in Britain. They are nice, friendly places where people read the newspaper and drink good coffee. And the waiters don't write your name on the cups. I feel stupid in America when the waiter calls, Mark, your tall cappuccino with extra chocolate. Starbucks британдық емес, әрине, бірақ мен предпочитаю, маған көбірек ұнайды Starbucks Британиядағы. Олар өте әдемі, немесе жақсы, friendly, дружелюбный, places, жерлер, где люди читают газеты, the newspaper, адамдар газет оқитын
және ішеді жақсы кофе. Және күтушілер жазбайды сенің атыңды on the cups, вот этот стакандарға. Мен сезінемін ақымақ in America, Америкада, когда официант күтуші calls шақырады. Марк, сіздің ұзын капучино with extra chocolate, артық экстра шоколадпен дайын деп айтқан кезде дейді. Okay, you have now reading and speaking. Оқу және speaking. Look at the photos in which one can you see. Суреттерге қара және қайсынан сен көре аласың. A cash machine, яғни ақша машинасы, ATM in American English, американдық английскийде это ATM. Бізде банкомат number 3. A cup of coffee, стакан кофе 6. A zebra crossing, пешеход 2. A driver, жүргізуші 4. A chemist, аптека 5. A cyclist, велосипедші 1. A waiter, күтуші, официант 6. A pedestrian, жаяу жүруші 2. Read and listen to the article. Оқы және тыңда мақаланы. 2.7. 2.7-ні қойып, мына аудио артикль мақаланың оқылуын тыңдай аласыздар. Mark the sentences true or false. Сөйлемдерді true немесе false деп, егер рас болса true, егер өтірік болса false деп белгілейсіздер. Say why the F ones are false. Айт неліктен F тер қате екен. Britain is a good country for cyclists and pedestrians. False. Мұнда айтады, Британия жақсы ел велосипедшілер және жаяу жүргізушілер үшін. Текст айтады, мұнда Britain isn't a good place for cyclists. Сондықтан да ол false. It's expensive to use ATMs in Britain. False. Ол қымбат қолдану банкоматтарды Британияда. Ал мұнда айтады, you don't pay, сен төлемейсің when you take money out of an ATM. Ақшаны алған кезде ATM-нен. Поэтому false. British drivers are nice to other drivers. True. Британдық жүргізушілер жақсы басқа жүргізушілерге. Boots the chemist only has medicine. Boots аптекасында тек қана only дәрілер бар. False. Себебі мұнда айтады, Boots sells everything you want. Сен қалаған барлық нәрсені сатады. Not only medicine. In Britain, people don't have ID cards. Британдық адамдарда ID карточкасы жоқ. True. Мұнда жазылған, Britain is one of the only places in the world where people don't have ID cards. Адамдарда ID карта жоқ екен. Summers in Britain are very hot. False. Жаз Британияда өте ыстық дейді. Мұнда керісінше айтады, but not very hot. A good summer day in Britain is dry and warm, but not very hot. Өте ыстық емес дейді. Мұнда өте ыстық деп тұр, поэтому false. In Starbucks in Britain, waiters don't use your first name. Бұл да true. Starbucks'та Британияда күтушілер, официанттар қолданбайды сенің бірінші атыңды. Яғни мұнда waiters don't write your name деп тұр. Күтушілер атыңды жазбайды. Okay, C. Underline these verbs in the text. Астынсыз мұна етістіктердің тексттен. What do they mean? Олар не мағына береді? Compare your ideas with a partner. Салыстыр идеяларыңды партнеріңмен. Walk. Жаяу жүру. Pay. Төлеу. Drive. Машина айдау. Sell. Сату. Give. Беру. Need. Қажет ету. Buy. Сатып алу. Use. Қолдану. Prefer. Предпочитать. Яғни артық көру. Feel. Сезіну. Call. Шақыру. Біреуге қоңырау шалудан басқа callдың екінші мағынасы шақыру біреудің атын. Look at each paragraph again. Әрбір параграфке тағы да қара. Say if it's the same or different in your country or city. Айт егер ол the same, бірдей немесе әртүрлі сенің елінде немесе қалаңда. Naples isn't a good place for cyclists or pedestrians because people drive very fast. Мұна елдің атын білмедім. Непал десем Непал болып жазылады.
өте жақсы жер емес cyclists велосипедшілер үшін немесе жаяу жүрушілер үшін, себебі адамдар машина айдайды өте жылдам. Useful words, пайдалы сөздер: why and because, неге және потому что, себебі. Use because to answer the question why. Қолдан because'ды жауап беру үшін сұраққа why деген. Why isn't Naples a good place for cyclists? Неліктен Naples жақсы жер емес жаяу велосипедшілер үшін? Because people drive very fast. Себебі адамдар машина айдайды өте жылдам. Okay, that's it for this lesson. Thank you so much for your attention. Bye.